Қауіпсіздік мәселесі бүгінде барлық дерлік салалар қатысты екені мәлім. Солардың біраз келесі аптада Елордада өтетін Астана экономикалық форумның тақырыбына арқау болмақ. Соңғы кезде жаһандық дәрежеде экономикалық теңсіздіктің өсуі байқалды. Мемлекеттер нарықтық тетіктерді жақсартып, экономикалық жүйенің тиімділігін арттыра ала ма? Бұл Астана экономикалық форумында талқыланатын алғашқы тақырып. Одан тыс бүкіл адамзатқа ортақ мәселелер бар. Жаһандық жылыну халықаралық сауда мен қауіпсіздік қалалардағы халық санының артуы. Ал дәстүрлі энергия көздері сарқылып барады, оған балама болатын жаңа шешімдер даяр ма? Бүгінгі технологиялық ілгерілеу 6-шы тақырыпқа арқау, 7-шісі цифрлық әлемнің бет алысы. Криптовалютаны енгізген қаншалықты дұрыс немесе мемлекетке келтірер қауіпі қандай. Сонымен қатар ақпараттық қауіпсіздік кибершабуылдар мәселесімен 21-ші ғасырдағы жаңа адам әлемі де жеке-жеке сөз болады. Қазіргінің адамдары орта есеппен 80 жыл өмір сүреді, олардың ғұмырын одан да ұзартуға бола ма? Форумның тақырыптар тізімі осындай алуан түрлі.